Привет всем, меня зовут Илев. Мы студенты казну имени Аль-Фараби. Всем привет, меня зовут Самбул. Сегодня мы будем объяснить тему, как глюкоза всасывается в тканях, в кровь и, в общем сказать, транспорт глюкозы. Я буду объяснять тему на казахском, а моя подруга или на английском будет. So first of all, we have two main types of glucose transporters. First one is sodium glucose link transporters, which is called SGLT. And the second one is GLUT, which is driven by phosphorylated diffusion. яғни сіңуінің екі жолы бар, яғни глюкозаның концентрациясы болған кезде және глюкозаның концентрациясы төмен болған кезде. Яғни глюкозаның жоғары концентрациясы жоғары концентрациясы через глют протеина, ал төменгі концентрациясы через SGLT белок арқылы сіңеді ағзаға. Яғни бірінші тамақты жейміз, яғни тамақ жегенде ол асқазанда ыдырайды, ыдырайған соң аш-ішекке барады. Аш-ішекте ішек люменнен жаңағы энтероциттерге через мембрана арқылы өтеді. Осы кезде яғни тамақ жеген кезде концентрация көп болады. Яғни глюкозаның көп концентрациясы ол яғни жеңілдетілген диффузия арқылы сіңеді, яғни через глют белок арқылы. Яғни біз SGLT белок арқылы бірінші қарастырып кетсек, яғни SGLT белок арқылы қалай сіңеді, яғни sodium глюкоз транспорт. Яғни суретте қарап тұрсаңыздар, жаңағы бірінші натрий калий сорғысын көруге болады. Яғни қалай бұл жерде натрий калий глюкозасы АТФ басқаратын натрий калий глюкозасы АТФ көмегімен натрийді жоғары концентрациядан төмен концентрацияға алу арқылы әр жақта әртүрлі глюкоза жасайды. Яғни цитоплазмадан жасушадан сұйықтыққа өткізеді. Сөйтіп, нәтижесінде жасушадан сұйықтықта натрийдің концентрациясы жоғары концентрацияға ие болады. Ал цитоплазмада натрийдің концентрациясы төмен болып кетеді. Сөйтіп, ол жасушадан сұйықтықта натрийдің концентрациясы жоғары болғандықтан, уже ол жаңағы глюкозаның төмен концентрациясы еді. Сөйтіп, комплекс түзеді. Яғни комплекс түзіп, жаңағы цитоплазмаға қарай, яғни энтероцит жасушаның ішіне қарай енеді. Сөйтіп SGLT глюкоза, через SGLT глюкоза, яғни оны тасымалдайды. Енді натрий жасушадан сұйықтықта уже концентрациясы азая береді, яғни потом, яғни бұл кезде АТФ-ның көмегінсіз өтеді SGLT-дан. Сөйтеді да, қайтадан жаңағы цитоплазмаға енгеннен кейін бұл кешен ыдырайды, глюкоза бөлек, натрий бөлек, сөйтеді қайтадан натрий қайтадан через натрий калий сорғысы арқылы қайтадан жасушадан тыс сұйықтыққа өтеді. Яғни натрий калий сорғысы через АТФ арқылы жаңағы натрий мен калийдің концентрациясын градиентті түрде сақтап отырады. Ты можешь идти. So for SGLT, and now I will explain in English. So what happens is that, first of all, this ATP-driven sodium-potassium pump will create different concentrations on each side by taking sodium from high concentration, which is cytoplasm, to low concentration, which is extracellular fluid, with the help of ATP. So then, therefore, as a result, extracellular will have higher concentration of sodium, and then cytoplasm will have a lower sodium concentration. So what happens after is that this SGLT will transport glucose with sodium. So since now sodium is more in the extracellular fluid, sodium will be driven inside of the cytoplasm automatically without the help of ATP, because it goes to the area where sodium concentration is less. So with this sodium intake, actually, glucose will be taken too, because therefore, even though glucose is transported to its higher concentration, it doesn't require ATP because sodium will co-transport glucose already. So this is how SGLT works. So this in here, we can see explanation also, but we already said it, so we can continue. So the parameters, английский сейчас нормально, да? So SGLT, so we can see here many SGLT types, which is actually related to its function. So we will give example of, for example, here we can see SGLT1. So this SGLT1 is actually responsible for glucose absorption in the small intestine. And
So it actually reabsorbed nearly 3% of the filtered glucose load in the renal proximal tubule segment 3. And for example, SGL2, it is found in the membrane of the S1 and S2 segments of the proximal tubule, while SGLT is actually restricted to the apical membrane of the S3 segment. So let's say, let's give an example of a drug. So SGLT2 inhibitors will reduce the sodium reabsorption in the proximal tubule, which causing through tubuloglommular feedback, afferent arteriole vasoconstriction and a reduction in hypoliferation. So this will also be an example of how these SGLTs are working, even with the drug. So yeah. Яғни жалпы SG белоктарының 6 түрі бар. Яғни SGLT бұл бір жұқа шекте глюкозаны сіңуіне және бүйректе проксимальды өзекшенің 3-ші сегментінде сүзілген глюкоза жүктемесінің 3%-ға жуығын рәпсалық жауап береді. Мысалға жаңағы SGLT2 проксимальды өзекшенің 1-ші және 2-ші сегменттерінің апикальды мембранасында кездеседі. Ал SGLT1 3-ші сегментінің апикальды мембранасында кездеседі. Осылайша SGLT2 тежегіштері жаңағы проксимальды түтікшеде натрий реабсорбциясын төмендетеді. Яғни бұл тубулогломерулялық кері байланыс арқылы жаңағы афферентті артериялардың тарылуына және гиперфильтрацияның төмендеуіне әкеледі. Одан кейін жалпы SGLT4 бұл жаңағы мысал ішек, бүйрек, бауыр, ми, өкпе, жатырда кездессе, SGLT5 бүйректің қыртысында SGLT6 бұл ми мен бүйрек ішекте кездеседі. Жалпы функциясы, яғни бұл жаңа глюкозаның транспорты, глюкозаның сіңу жалпы айтатын болсақ. Яғни бұл кестеде барлығының функциясы қайда кездесетіні жазылған. Келесі тасымалдану бұл яғни жеңіл диффузивті. Можешь на следующий слайд? Да. Яғни бұл слайд. Бұл слайдта біздер яғни через GLUT протеині арқылы тасымалдануды транспортты көруге болады. Яғни бұл яғни глюкоза концентрациясы жасушадан тыс сұйықтықта көбейіп кеткен кезде через GLUT арқылы сіңеді, яғни жеңілдетілген диффузия жолымен сіңеді. Яғни бұл GLUT протеині арқылы только гидрофобты домендер ғана кіре алады. Және бұл кезде яғни не болады? Яғни бұл кезде глюкоза келеді де жаңағы немен GLUT протеинмен байланысады. Сөйтіп GLUT протеинмен байланысады, сөйтіп жаңағы, яғни ол үлкен молекула, жалпы глюкоза деген, оның мембранаға таралу қиын. Яғни оның концентрациясы градиентінің өте жеңілдетілген диффузия арқылы мембрана арқылы таралады. Яғни мембранадағы тасымалдаушы ақуыз, яғни глюкозамен байланысады. Сөйтіп, және оның пішінін тасымалданатындай өзгертіп береді. Сөйтіп, жаңағы ненің GLUT-тың ашық бөлігімен байланысады да, сөйтіп өзінің пішін өзгертеді, жаңағы мембрана өзгертіп береді. Потом оны GLUT протеині арқылы цитоплазмаға өтеді. Сөйтіп, GLUT протеині қайтадан ашық байланысқа өзгереді. Сейчас нормально, да? Хорошо. So for the GLUT, we talked about SGLT before, and SGLT, as we know already, it is actually using the ATP-driven sodium-potassium pump. And for GLUT, actually, it is basically happens with phosphated diffusion. So how it happens is that, first of all, we know that glucose is a large molecule, so that it is that diffusion of it across the membrane, it's kind of difficult. Hence, it diffuses across membrane through phosphated diffusion down to concentration gradient. And so as a GLUT, so this carrier protein at the membrane will bind the glucose. And after that, as we can see in the slide, after binding the glucose, it will actually change or alter its shape such that it can easily be transported. So one of the big differences between GLUT and then SGLT is that GLUT doesn't need any ATP. So it automatically, with the phosphated diffusion, it will take the glucose to the inside of the cell with basically by changing its shape. So this is how GLUT it is. So again, sorry. Okay. So as we already talked about, as in SGLT, GLUT also has different types. So actually, for the GLUT number 1, it is the major glucose transporter in the brain, and also placenta and erythrocytes. And GLUT2 is found in the pancreas, liver, and kidneys. And for the GLUT3, it is
it is neuronal and then placental, while GLUT4, it is the insulin responsive transporter found in the skeletal muscle and heart and adipose tissue also. So therefore, different types of GLUT will function differently depending on where it is located. So this is how it is. It's just. Жалпы глютен белогы, глют белогының 5 түрі бар. Яғни мұның барлық ұлпаларда кездеседі. Яғни глют1 мысалы глюкозаның ми жасушаларында және плацентада, одан басқа бүйрек тоқшектерде болады. Және де глют2 бұл жаңағы глюкозаны өте жақын, яғни көптеген тіндерге тасымалдайды. Соның ішінде жаңағы ми, плацента, бүйрек, как глютен 1. Одан кейін глюкоза, глютен 3, яғни ол тоже өте жақын тіндерге тасымалдайды. Глютен 2, яғни глютен 4 глюкозаны бұлшықетке және майтіндердің жасушаларына және жаңағы жасуша мембранасына емес, жаңағы цитозолға, яғни цитозол арқылы қозғалады. Және глютен 14, яғни аш-ішектің жасушаларында кездеседі, яғни бірінші сіңірілетін через глютен 5 арқылы десек те болады. Яғни келесі суретті көрсетсек, можно следующий. Яғни бұл суретте жалпы механизм барлығын айттық, жалпы тіндік деңгейде қарастырылып көрсеткен болатынбыз. Яғни астроциттерден, яғни глюкоза жасушадан тыс сұйықтыққа өтеді, қайтадан эндотелийге өтеді де, цитоплазма арқылы қайтадан через эндотелий арқылы қанға сіңеді. Сөйтіп та қаннан үлкен қан айналым шеңберіне барады да, сөйтіп бүкіл организмге, тіндерге глюкоза таралады. Яғни глюкоза аз болып жатса, гликоген бар, одан басқа. Можешь на следующий? Можешь сказать. Давай. Yeah, хорошо. So yeah, in here we can see how GLUT1 is actually working and where it is working. So it demonstrates how it is. As we can see in here, nerve cell, we can see nerve cell, and so it takes glucose from the different places for extracellular fluid, and then we can see how it is transporting glucose in example to blood. So and lastly, we put this picture to demonstrate how all it is working. So basically, in this picture, first of all, we can see how SGLT works with the ATP-driven sodium pump and the GLUT on the other side. So basically, as we said before, sodium concentration will change due to the ATP-driven sodium-potassium pump. And then SGLT will transport glucose with sodium automatically without the help of ATP. And GLUT on the other side will take the glucose molecule and alter its shape and then release the glucose into the blood. So basically, this is how all of them works together, or in a one picture, it will be easier to understand. So this is how it works, basically. Яғни бұл суретте біз SGLT белогының басқа жағында АТФ басқаратын натрий калий сорғысы және глют протеинінің көмегімен қалай жұмыс істейтінін көруге болады. Яғни натрий концентрациясы АТФ басқаратын натрий калий каналының әсерінен өзгереді. Яғни содан кейін SGLT АТФ-тің көмегінсіз глюкозаны натриймен автоматты түрде тасымалдайды. Ал екінші жағында жаңағы глюкоза молекуласын алып, оның пішінін өзгертеді және глюкозаны бета глюкозаға айналдырып шығарады. Яғни қанға осылайша өтеді через мембрана. Осылай организмде глюкоза сіңіріледі. Барлығыңызға рахмет. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймыз. Всем пока. Спасибо большое. Thank you so much for listening to us.